Қызылорда облысы Қазалы ауданының тұрғыны көпбалалы ана қамысты кәдеге жаратып, табыс тауып отыр. Айтуынша, оған шетелдіктердің қызығушылығы ерекше. Бұрын соңды естімеген кәсіпті қолға алған Венера Тайлақбаева ауыл тұрғындарында жұмыспен қамтып отыр. Жастардың еңбекке құлшынысын арттыруымыз керек, дейді ол. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев та ұлттық құрылтайда айтқан болатын. Біз құрып жатқан жаңа қоғамда еңбек адамы ең бірінші орында тұруы керек деген ұғымды жастарымызға түсіндіру қажет. Себебі отаншылдық дегеніміз ең алдымен іскерлік, еңбек қорлық деп мемлекет басшысы. Венера Тайлақбаева оң құрсақ тәрбиелеп отыр. Бұрын жолдасы екеуі теміржол саласында жұмыс істеген. Ал тың бизнесті пандемия кезінде қолға алған. Интернет арқылы мәлімет алып, Германияда қамысқа сұраныстың жоғары екендігін білген. Тіпті құны алтынмен пара-пар, дейді ол. Немістердің айтуы бойынша, бұл қамыспен үйдің төбесін жапқан басқа жап профлис, черепица қарағанда адам жасын 20 жылға ұзартады деп сөйтіп бағалайды өздері. Бұны көмінесе барлық жағағы шетел азаматтар үйін төбесін жаба алмайды. Бұл қол жетімді емес, қымбат бұның жұмысы. Сондықтан бұларды көмінесе байлар ғана үйлерін төбесін жабады шетелде. Өзге мемлекеттермен салыстырғанда сырдың қамысы өте сапалы, дейді кәсіпкер. Сондықтан бүгінде Германиядан ғана емес, Дания, Франция, Италия, Англиядан сұраныс жоғары. Оны әзірлеп жіберуде оңай шаруа емес. Шөптің ұзындығы 1,5 метрден кем болмауы шарт. Ал мұнда тер төгіп жүрген 15-ке жуық жұмысшы күніне 100-150 бау қамыс әзірлейді. Еңбекақыңды аласың, адал. Сыртқа бая, сыртқа кететін едік. Қазір ауылдың ішінде рахат мына жұмыс. Өзімізбен өзіміз. Ешкім мазаламайды. Қазір баулау жұмысы, ертең уже бұнда сезон бітеді, қамыс шауу сезоны басталады. Онда да көмектесеміз. Онда да еңбекақымыз саламыз бұл жерден. Қазалы ауданында қамысты алқап көп. Кәсіпкер әкімдіктен соның 2000 гектарын жалға беруді сұраған. Егер жоспары қолдау тапса, шетелдік технологияны өзі жүзеге асыруға ниетті. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.